қақым жоқ ау дамылдауға, неліктен бордай тоздың деп айтасың дейсің бе бұл бауыржан, қағынған ба, қалай тозбай кетемін айналайын. Бес сәбиім өртке барып жағылғанда, әй, сен сияқты көңілді жүре алмаймын, Тараздағы бауырлар жарылғанда. Әй, отырсың өз-өзіңше екпін болып, шамал жетсе бауыржанды тепкін келіп, жамбыл есек мінген деп айтып қалдың, өзіңше сондай ұлыс еткін келіп, түйені түгіменен жұтқандар деп жемқорлар жайла айттың тек түрленіп. Айналайын шығайып отырмеген, сенің де бір қызмет еткін келіп, әй, түйе жайлы әңгім айтып, бұл тараздан кеп отырма бір есек мініп кеткін келіп. Айналайын ағайын, шығайыптай бауырым отыр екен жанымда, ал жамбыл жайлы сөйленім жамбылдық мына қауымға, мен де сөйлеп көрейін біразырақ ағайын дәуренімнің барында. Ал ағайын мені де өз балаңдай қабылда, ал жамбыл жайлы сөйлейін ақындығын сұрасаң, қызыл тілі бабында қызыл жол барыс жанында, тақуалығын сұрасаң, намаз оқыған деседі Кремльдің төрінде Георгиевтің залында, әй, тақуалық діндарлық әуелден бар екен ғой екі елдің қанында. Әй, жамбыл біздің жамбыл жәкеңнің тәйті деген көкесі, жүрген адам деседі бес уақыт намаз бен бес парыздың қамында, шәкірт болған деседі Таймөңкенің мешітіндегі молда Әбдіқадырға. Әй, сүйегі жатқан деседі Мәдинаның маңында, бар десеңіз ағайын болады әр баруға. Әй, тәйді деген сол кісі екі рет қажы барыпты, бірінші рет барғанда танысыпты деседі Құнанбай менен даңқты. Сол сапарда Құнанбай қажыларды жинайды. Әй, ортасы елдің толсын деп, қонатын болса қонсын деп, тақиядай қазақтың өз мешіті болсын деп, Құнанбай ойлап қалыпты, берген екен бағытты, Құнанбайдың айтқанын қажылар қабыл алыпты. Содан кейін ағайын ұлы жүздің қазысы, әй, ұлы жүздің қазысы Шапыраштыдан тәйті бар, орта жүздің қазысы Тобықтыдан Құнанбай, кіші жүздің қазысы әлімнің мырқы байы бар, Меккенің анау төсіне бір мешітті салыпты, тақиядай сол мешіт үш қажыдан қалыпты. Әй, менің айтқаным шын еді, біреулер бұны білмейді, біреулер бұны біледі. Әй, тәйті деген кім еді, мұсылманның біреді, жамбыл деген кім еді, ол да ұланың құлы еді. Әй, Шапыраштының ұлдары шет-шетінен іреді. Әй, ірі емей немене, Меккенің барып төсіне мешіт салған біреуі, әй, Кремльдің өзінде мешіт қылған біреуі. Әй, болмасын бұл заманда жаман жайлар, заманда сәт келді ғой адам жайлар. Ағайын ең бірінші айналымда жұп болып шығып еді маған қайнар. Ал енді шұғайыптай ақ бауырым, бауырым сені қалай жамандайды ал? Жүгің сені шәкіртім деп ертіп жүр, осы кісідей болуға алаңдай қал. Кітабын басып берісің сен жақында, осылай бұл жігіттер жалаңдайды ал. Саған айтар бауырым ақ тілегім, кәдімгі нық тұратын табанға айнал. Әй, кітабын басатын емес, Ермановтың ертең ізін басатын адамға айнал. Әй, болмайық тектен текке мақтауға ма, мақтауға мәз. Ағайын осы еді ғой мақтауға қаз. Ағайын шұғайыптай, шұғайыпта бауыржанда осы елдің қақ төрін тапқанға мәз. Ал бауырым осымен тоқтаймыз ба, екі ақында алдыңда шапқанға мәз. Әй, екі ақынның аузына қалай сейсін, 2000 жылға сыймай жатқан тараз. Рахмет, жақсы. Бұл өтіп жатқан
қорытындылаймыз. Осының алдында облыстың әкімі Асқар Исабекұлы Мырзахметтің ұйғарымымен барлық ауылдарда, аудандарда айтыстар өткізілді деп, халықтың ішіндегі таланттардың көзін ашамын деп игі қадам жасаған асекеңе мыңға бір алғыс айтамыз. Біз қазір сол кісінің осында келгенін күтіп отырмыз. Келген жоқ па әлі? Мына енді қарбалас уақыт, облыс басқарып отырған адам көп жұмыстардың ішіндегі сонда да соңғы айтысты көріп кішкене көңілін тоқойтып қайтамын деген екен. Әні міне тосып отырмыз, бастай берейік пе? Келе ма? Дүйсем. Ал бастай берсек бастай береміз. Ақтық сайысқа шыққан екі ағын. Бұл екеуі де керемет айтыстар жасады бүгін. Біреуі өздеріңіздің жерлестеріңіз Қанат Мырзахан. Қанатпен айтысатын әйгілі Мұхтар Ниязовты. Осы айтыстың бүгін финалы осы. Қарап отырасыңдар ғой, 45 рет асығың деп айтып жүріңдер. Қуанып қалсын. Адамдар оң мен солын танымаған, абай түсім ақ сүйек өнереді, арынды арғымақтай арымаған. Қазақтың баға жетпес байлығы ғой, дағдарыстың әсері дарымаған. Сондықтан да билеті тегін болып, залға да жиналыпты толып адам. Айтыс сүйер ағайын мың жасаңдар, тілеймін жүргеніңді сенің аман. Сағат 11-де болар бұл айтыс қат, таңғы 10 болмай жатып келіп аған. Алтыннан қымбат сөзім ақындардың, қара жерге қалдырмай теріп аған. Билеті қанша тегін болғанменен, айтысқа келмейді ғой тегін адам айқай аған. Қылықтығыз ұрух тұлдың, таразым тектіліктен сыр ұқтұрдың. Кереймен Жәнібектей қос қош қардың, бастарын бір қазанда біріктірдің. Отан деп бауыр жандар отқа түсті, қырғыны басталғанда қырық бірдің. 90-да қаһарман қайрат болып, КСРО-ның жүрегін жұлып тындың. Шындықты шырылдатып шираған боп, парламенттің үстелін ұрып тұрдың. Бомбаны бауырына басын өлген, байтасынды келмейді ұмыт қылдың. Олас десең, әлемді мойындатқан чемпионның талайын шынықтырдың. Жақсылық ел доспенен бейбіт болып, белдескеннің барлығын жығып тындың. Ермахан Бақтияр Марат Болаттарды жұдырығы болаттай жігіт қылдың. Сенде туған ұлдардың бәрі батыр, мен оны тарихыңнан ұғып білдім. Бұл жақтың ел осалы мен шығармын. Менің өзім ерліктен үміт қылдым. Екі алтын домбыралы Мұхтар менен, қорықпай айтысуға шығып тұрмын айқай ағай.
әкемен рухтан адам, негізі Мұхтар ағам мықтақ адам. Жүректегі түгінің тең жартысы, иегіне сақал боп шыққан адам. Айт сайын тілімен жұмыс жасап, аузымен талай жүлде ұтқан адам. Соткасын тығылдатып саусақтары, жазғанын желілерде жұрт қараған. Бокске де қатысып, арасында ербеңдеп екі қолдан түк қалмаған. Ол аз десең доп теуіп аяғымен, футболдан шет қалуды құптамаған. Бір емес көп балаға әке атанып, тырмаңдап түн баласы ұйықтамаған. Күн сайын жеңешеме тыным бермей, жыл сайын роддомға тықпалаған. 12 мүшесіне бір тынбайтын, ассалаумағалейкум Мұхтар ағам, айқай ағам. Әрине өзімдей майдангермін. 12 мүшесіне тынбайды деп, сахнада кереде жайлау болдым. 11 мүшем еркектерге көрініп тұр, 12 мүшені қайдан көрдім. Байқасам өзегімнен жыр бораған, аузымнан өлеңім құрғамаған. Қаншама өлең жазып келіпсің ғой, тіліңде тоқтамаған сырғанаған. Өзіңде бір керемет інімсің ғой, көз тояды керемет бір қараған. Төрт баланың әкесі деп қалдың ба, Құдай бала беріп еді жылдамаған. Негізінде менікі бес бала ғой, жөн болады баланы ұрламаған. Құдай ау бес баламнан не қалады, әрінің құрта берсе бір баладан, айқай ақыл. Өлеңім үсті-үстіне туылады, оның енді тыңдасын шуын әлі. Кейбіреулер бірінші айналымнан шығатты, әрі қарай буынады. Ал енді қанатпенен Мұхтар балан қызыл сөзден қуырдақ қуырады. Қуырдақтың есіне ағайындар, қуастың сілекей шығырады. Суырып сап салмайды кейбіреулер, бүгінде салып қойын суырады. Шатпа-шатпен екеуміз айтсайын, қалыпта жаңбыр жырға жуынады. Ештеңенің біздерге керегі жоқ, тәт сөзден тілдері ұлады. Алтын тақта отырған құл секілді, бізді тек халайықтың бұрады, айқай ақыл. Қанат алмаған несін алаңдайсың, қанжардай қасыма келіп жалаңдайсың. Қос алтын домбыраны ұтқан ағам, деп менің ерлігімді бағамдайсың. Неше домбыра ұтсам да айналайын, жат болып кетіп еліңдер маған қайсың. Ағаш балтаның басы алтын болғанменен, ағаштан басқа нәрсе шаба алмайсың. Домбырамдай алтын боп кеткенменен, алаштан артық жұртты таба алмайсың, айқай ақыл. Сыйлық берген, сөйлесін деп сахнада билік берген. Шатпа-шатпен шарпысып отырай, қарсыласқа шығаса биліккеннен. Онсыз да біздің халық шаршады ғой, тұлпарлар аз болғасын құйғып келген. Бірінші айналымнан шыға салып, ми айналып қалатын жүйріктерден, айқай ақыл. Артық ұзақ сөйлеуге көнбес билік, әужекеңнің бергені 15 минут. 15 минут ішінде қанат бала сөз айтуға болады өлместей қып. Жан-жағыңнан ағаң кеп құрсауласын, көкіректе дендеше жасауласын.
бізге деген жүрегің жұмсақ, бірақ айтысқа деген қатты талап жұмсармасын. Ақындар ауылыңа кеп тұрсыншы, керек болса арасына күн салмасын. Қоспалаң ағайын қолдап жібер, көкірегін ешқашан мұңшалмасын. Қанат пен мұқтар шығып алдарына, қанатты тұлпарға бір самғасын айқай ақыл. Келгесін ағайын қайқай ағау, ұнайын деп суырылса өлекті құрайын кеп. Ағайын қолдап жібер деп қоясың, мұқтараға жұқтырма бұлайын деп. Сұрап алған сыйлықтың сүйкімі жоқ, бекерге боп қаларсың шырайын жоқ. Жақсы айтсаң халық өзі қолдайды ғой, айтпасаң да шапалақ сұрайын деп. Мысалы халық отырмаған қазір, сұрамай ақ шапалақ ұрайын деп айтпай ағай. Қылыштай қызыл тілді айқай ағам, қайрағанмын. Осындай шаршы топта сайрағанмын. Он екінші мүшемді қайдан көрдім деп неге сахнада майдаландың? Он екінші мүшеме күмәнім жоқ, одан да айтар сөзді сайлап алдым. Он екінші мүшеміз істемесе, үйдегі бес баланы қайдан алдың айқай ағам? Болмай жаманатқа төрт бала деп шатастың деп қоясың, сен олай өзініңе қара жақпа. Төрт бала емес көп бала деген едім, сен өзі көңіл қойшы қанағатқа. Алдыменен дұрыстап естіп алған, қасыңдағы ініңе қара жақпа. Өзіңнің құлағыңа ие болда, біреудің аузына жала жаппа айқай ағам. Жайшылық па домбыра мен кірістің қайшылықта? Біреудің сөзін бөлме деген сөзді біздерге үйретіп ет қайсыныпта? Ұзағынан сөйлесем айып етпе, шабатын тұрбар едім айшылықта айқай ағам. Бұл мұқтар білгілмеді дүмшемеді, іздегені сауапқа күлшемеді. Екі рет алтын домбыра жеңіп алған, сен едің қазағымның тіл шебері. Сахнаға шығыпсың костюм киіп, ақынға жараспайды жүрсе керек. Айтыскер деген атқа ылайық боп, оюлы шапан киіп жүрсең еді. Сахна түгіл көшеде киіп жүрсең, шапан кидім деп сені кім сөгеді? Жамбылдың да шапансыз суреті жоқ, осыны назарыңа ілсең еді. Сахна мәдениеті деген болады, сен оны бізден жақсы білсең еді. Күреске де шықпайды кимоносыз, өмірдің заңдылығы бұл себебі. Ақылына бір шапан жаппаған басыр еді, салқа берік жыл-жыр желеді. Таразда талай шапан жапты сабық саған, демегің оны ылас кіршең еді. Тағы шапан сұрауға келдің бәлде, бірнеше рет таққандай бір шегені. Құтияқ кендей болсаң түсінерек, байқұстың бар шығар деп бір себебі. Екі алтын домбырасы бар адамның, бір шапан жоқ десе кім сені дайын? Жігіт бедің шапанмен мақтанатын, күйе жауап болдың ғой аққадатым.
ішіндегі адам, ішіндегі адамға байланысты. Әңгіме қыла берме, қаптамасын. Шапан деген сөз емес мына маған. Ол да бір киім емес, сақтанатын. Бес балалы болғанда түсінесің. Сен әппақ шапаныңның қапқарасың. Осылай айтыстарға содан кейін бұйырған киімдерді алып барасың. Құдай соған жеткісін сені дедім. Күн астында бұйырса қақталасың. Төрт бала емес көп бала деп айттым деп. Түйіріңді көрсетпе қапқаратын. Сенде бір керемет қасиет бар, сүрінсең секірдің деп ақталатын ай. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай. Ал жарайды шапаның асыл екен. Көркіңе талай қыздар ғашық екен. Халықтың қошеметін сұрама деп, өз тәбетің бірақ та ашық екен. Мен ешкімнен арнайы сұрағам жоқ. Елдің маған көңілі ашық екен. Қысалдың маған ұрым жатыр ғой деп. Айтқан жырын қанеке жасын екен. Сұраймын деген сөзді арластырмай, мұнауын бір кереметті әсін екен ай. Сайраған аузымдағы тілің болар. Айтатын елмен жұртқан мұның болар. Шапанды да жабамыз Алла жасса, оған бола сен емес қырың қарар. Сахнаға тыр жалаңа шыққан жоқпын, түсінеді ағайын мұның долар. Осы балық бұйырса, аман болса, иығыма шапанның мұңын жабар. Байдың асын қызғанып не қыласың, келін жоқ қой өзіңнің тілің қырың қарар. Қатжамбылдың шапаны жеткен жоқ қой, сөзі жетті артында жырын қалар ай. Қанатжан әзіліме күлген шығар, мұндай сөзді есіңнен мүлдем шығар. Мұхтармен айтсам деп мұна бала бес күн бойы білегін түрген шығар. Әбдені алаңсыз дайындалып алыпсың қой, үш бетінің жүрекке сіңген шығар. Жамбылдан қалай шапан жақты дейсің. Болдым ғой бұл өлкеге бірден сіңар. Асекең бекерге шығып жатқан жоқ ау. Демеймін естен оны білдім шығар. Мұхтар бала кәстеммен кеп қалды деп, маған ол шапан іздеп жүрген шығар ай. Байқатпадың не жоғың не барыңды. Шапансыз костюм киіп шықтың деп ең маншақ, моншақтап маңдайыңнан тер ағылды. Бес балалы болғанса, болғанда оғасың деп, үйдегі бес баланы тем ағылды. Әкімде шапан іздеп жүрме дейді. Осылай көмейінен жер ағылды. Геннадий Головкинді білесің ғой, көп көзді боксшымыз ең арынды. Шапанмен атай салып шаршалаңда, әперді небір белбеу медалімді. Шапаннан мұне сәртіқ, костюмнен мұне сәртіқ шапанымды. Осылай Лондон, Париж, Вена білді. Сен болсаң неше түрлі сылтау айтып, қайта-қайта басасың педалімді. Қазағымның шапанын кие алмасаң, қасиетің жоқ екен ген ағырлай. Айықсай шүберектеп алшаңдадым. Дауысың бізге мынау жарсаң мәлім. Жеме-жемде орысқа жығылатын.
қазақтың қасиеті болсаң мәлім. Мен шапан кимесем де қазақпын ғой, сондағы Геннадийма тамсанғаным. Итте болса артық қой өз қазағым. Тамсанғаным, сен бірақ білмейсің ғой сол шапанға Геннадийдің самұрықтан қанша алғанын. Айқай ай, бағымды көтеретін халық деймін. Ортамызды тұрсаңдар жарып мейлің. Қарт жамбыл артындағы айналайын, Қаратаудай көтерген алып деймін. Сен соның мұраларын жырласаңшы, айтқаным тек шапанба бетімізге салық деймін. Өзімнің шапанымды жаба салшы, намаз үстінде анық киімім. Мен киімге байланып қалған жоқпын, бұл осы баяғыша қалып деймін. Кәстөменен жүрсем де кешке дейін, қазағымның өнерін дәріптеймін. Айқай ай. Уақытқа ағамсың ғой асқаралы, демегін бүгін інім жасқанады. Қазағымның өнерін дәріптеймін деп сөз айтып жатсың рас бағалы. Қазақты дәріптеуде ең бірінші шапанды киінуден басталады. Айқай ау, апырауым балаға не көрінді? Қоймадың ішкеніңді жегеніңді. Бетіме салық қылып айта бердің ауылыңа шапансыз келгенімді. Шапанның ішінде мен отбасам да жаратқан бол шабытқа еге қылды. Айтысқа дайындалып келді деп ем сөзбен сайлап қаруды береніңді. Тараздың өз ақыны емес пе едің, өрге қарай шырқашы өлеңіңді. Тақырыпты ауыстыр мүмкін болса, бұл сөзіңнен болмайсың себебілгі. Үйде жүрген бұзаудан бұқа шықпай, өрісіңді кенге сал өлеңдегі ай. Айтыста жырғылышын қайқы ұстаймын, өзіңмен қалай бүгін тартыспаймын. Шапаннан ең соңында тұра қалдың, енді мен Мұхтарменен шарпыспаймын. Шапан, бардағы шапан сұрап киіп келдің. Тамағын қызған басын байқұспайдың. Шапанда бол қазағым, қазақтың дәстүрі ғой. Қалайша енді бүгін шарпыспаймын. Шапаны бір адам шығармасаң, шапан жоқ адаммен айтыспаймын. Айқай ай. Мынауын білмеймін қандай өнеге екен, таразда шаңырақ биік кереге екен. Қожа Насыр бір жолы уақиға бар, бір үйге қонақ болып келген екен, үстіндегі киімі жұпыны боп, көңілі содан кейін елең екен. Ешкім де оны қарсы күтпепті ғой, шапаны жаман екен себеп екен. Содан кейін жаңа шапан киіп келіп, қайтадан ортаға кеп желейді екен. Сол кезде жұрттың бәрі төрге шықтып, айтатыны ерекше өнерге екен. Сол кезде Қожа Насыр ұялмастан, же шапаным же ғой сен деген екен. Ай.
құдан басқа ақын қылсын. Білмеймін сен немене қатып жүрсің. Айтысқа кесің ғой бұл шапанды, мұны мен қашан тұрып жатып жүрсің. Қадалғаннан қаналған бәле құсап, көрінгенді көзіммен атып жүрсің. Қонаққа шапан кеткен деп айтама, атадан мынау қанат нақыл білсін. Негізі келген қонаққа шапан жабат, ақыны білмесе кері әкім білсін. Қанатының фамилиясы Мырзахан ғой, құдайым келтіріпті сәтін құрсын. Әкімінің аты фамилиясы Мырзахметов, алыс білсін немесе жақын білсін. Бір қонаққа бір шапан жаба алмасаң, Мырзахан деген сенің атын құрсын. Айтқандай боп шебер жақсы, айттың ғой қожа жайлы өлең жақсы. Қожамын қожада шыртық болсын шапан болған, ал сенде бар емес пе өнер жақсы. Үстінде шыртық болсын шапаны бар, қарағым қожа насыр сенен жақсы. Айқай әлгіменен, байларда теңеспей ме жарлыменен. Шапанды сахнада емес үйде жабам, бергіні қозғай берме әлгіменен. Айтыстан соң қонақты тоқтатайын, тоқтағылды күткендей жамбыл ерен. Тұрмастың басына бір шығарсам, тек тұрмай шығарарсың әнжір өлең. Сіміртіп байзақ жақтың балғымызын, тойдырам билік өлдің балғы мене. Меркінің курортына жатқызайын, емдеймін десең егер тәнді немен. Аты шулы шуғада апарайын, күлгіз десең анекдот әңгімеден. Жасылбектің ауылына қыдыртайын, десең егер шұбырған малды көрем. Бәукен туған барайын жуалыға, десеңіз көктемде де қарды көрем. Айтпақшы шаңғыменен сырғаны айтып, қаралма тау кешенін салды берем. Тауларды аралаймын десең егер, тез жүретін шаңғыға сапшы берем. Екі қайырылып кетпесін екі аяғын, сырғанап көріп бедің шаңғыменен. Қысқасы қонақ қылып қыдыртамын, көрсетіп жетің бәрін сәнді деген. Енді бір көлік болса аяғыңды қара желге тигізбей ап жүререм. Уамықасы әкіпеті осы айтыстан, көлік өтіп алайын алды менен айқаяғын. Тілімнің итімеді қалатқаным, ағаңның түк қоймадың балақтарын. Енді мұндай әніге жолықтырма, айтыспай кетсем дағы жаратқаным. Тайпанды істеп-естіме мен өзіңді, қолымен емес тіліңмен сабат жаным. Көлік ұтып алам деп алдым менен, сөзіңнің де соң жағын сабақтадым. Бұл неғып елді кезіп кетті демем, жүреге бар екен ғой талаптарым. Халықтан сұрап алма шапалақ деп, сен бағана мына мені жараттадың. Көлікті көрген кезде айналайын, өзіңе қарсы келдің қанат жаным. Айқай шынымен қасқыр меді, жаңылған жеріңдегі тәспіңдегі.
өзіңнің ауылыңда отырып ап, өзің жүлде сұрауды дәстүрмеді. Қарағым талантың мен жеңіп алсай кеудеңнен, ағытылмай тасқын кері. Қазыларға намектіп не қыласың? Айқайым бойындағы жастың желі. Құлманбеттің еліне барған кезде жан бұсырап алып бет бас жүлден айқай ай. Уақыға шаңдатпадың айқай ағам сағынаны. Кеушеді елдер сені жапырады. Қазылардан сұрағам жоқ, ағымның мен емес пен оты бары. Жай ғана жоспарыммен бөлістім ғой, оны да мына халық бағылады. Өзім ақ жеңіп алам алла жазса, бар еді бұл өніңнің тоқығаны. Күндай акцент тігіпті бас жүлдеге, оны да ел қызыққып жатыр әні. Абсент мінген ауылдың баласына акцентті ауыздықтау не тұрады айқай ағам. Бұл ғана төбемізді ойыпты ғой, сыйластық дегенде әбден жойыпты ғой. Акцентпенен абсент ұйқастырып оған дейін дайындап қойыпты ғой. Қайтейін, қарқыныңыз мықты болсын, өз елің өз жеріңде түпті келсін. Өзің айтыс жаса да өзің алсай, қадамдарың қайтейін жүпті болсын. Мен ешкімге қарағым таласпаймын, осы мен сөздің соңы бітті дерсің. Жоспарымды айтпайын деп бәрін айттың, бұдан соң көңіл қайдан көпті болсын. Әкім келсе мұндайға жол бермес еді, жүрегің сенің жырға жүкті болсын. Бір айтқанда не айтам деп отырсың, алып жатсам жүлдеміз құтты болсын айқай ағам. Жақсы, рахмет, рахмет. Сонбайыз. Жақсы ма? Өзіңдердің арқар, енді бірақ облыстық мәдениет басқармасының бастығы Дүйсен Бақыбаевтың айтуына қарағанда қатысқан барлық ақынға жүлде бар. Айтыс осымен аяқталды. Жүлделерді бөліп беру үшін қазақ халқына 10 минут уақыт. Содан кейін тарқатамыз.
тартысты қорытындылау үшін бүгін қазақстан халқының құрамы ортаға келіңіздер. Мен жігіт шығын жоқ болмайын, өзім тұрмын өші. Айсының жалпы сипатшы әлде бір екі ауыз сөз айту үшін қазақ халқының төрағасы профессор Аманжол Әбтаевқа сөз беремін. Ассалаумағалейкум, ардақты көне тараздың өнер сүйер асыл халқы. Бүгін мінекей таң атқаннан бастап кеш батқанға дейін қазақтың атамұра өнері айтыс өнерінің үлкен ұлан асыр аламаны болды. Күрембай сыншыдай көреген көздеріңізбенен сарапқа салып жүзден жүйрік мыңнан тұлпар шығарып ақындарымыздың өнерін сынға салып шаршамай талмай арқаларыңыз қозып, 62 тамырларыңыз исініп, ақындар үшін қабырғаларыңыз қайысып, үлкен жанашыр болып отырған біздің өнер қонған, құт қонған Тараз шаһарының халқына мың да бір рахмет айтқымыз келеді. Алатаудан, арқадан ақындарым келіпсің, таңдайынан бал тамған жақындарым келіпсің деп жыралыбы Жамбыл атамыздың өзі жырдағандай, бүгін ұшсақ құстың қанаты талатын, көсілсе тұлпардың тұяғы тозатын, қазақ даласының түкпір-түкпірінен аузымен құс түстеген жүйріктер, орақ ауыз оттылды ақындарымыз келіп өнерін ортаға салды. Ақындар, бүгін сіздердің өткендегі көңілдеріңізге, басылған көңілдеріңізге көңіл айтты. Запа шеккен қасіреттің арты қуанышқа айналсын деген тілек айтты. Сонау Баянтаудан келген Аспанбек бауырымыз, басын жеп кетпесем де табағыңның жасын сүртіп кетейін жанарыңның деген сөз айтты. Сондықтан ендігі жерде тек қуаныш болсын ауылдарыңызда. Өздеріңіз орталарыңызда мүкілеп шығарған дархан балаларыңыз, кешегі жыралыбы Жамбылдың өзі айтысқан кезде ең бірінші елдікті айт, елдің басын қосатын бірлікті айт деді емес пе? Сол Жамбылдың жолыменен, дарханның сөзімен айтқанда, руымызға жайылсақ жоқ боламыз, туымызға жиналсақ көп боламыз деді. Ләйім, тәуелсіз қазақ баласының бірлігі баянды болсын ардақты ағайын. Сондай ақ, құлагерде құлдырап шапқан, өздеріңіздің үкілеп қосқан тұлпарларыңыз, жаста болса өзінің нағыз тұлпар екендігін танытқан біздің қанат бауырымыз, таразым ұлым көп қой менен басқа, ал менде туған жер жоқ сенен басқа деді. Қандай тамаша сөз. Сондықтан туған жерге түкен ақын ұлдарымыздың мерейі асқақ болсын. Сонау Алматыдан келген Шығайып бауырымыздың шетелден келаяқтарды әкелгенше алаяқтарды әкелсін қашып кеткен деп бүгінгі саяси қоғамдағы қордаланған мәселелерді ақындарымыз ауыз жеткенше айтты деп ойлаймын. Құрметті ардақты ағайын, Нұрлан ақынның тілімен айтқан кезде қазанатына бап берген, азаматына бақ берген мына отырған асыл халықтың қағанағы қарық, сағанағы сарық болсын деп тілейміз. Әгі сол Нұрланның сөзімен айтқанда, тайлақ түгіл таяуда берсе дағы ешқашан қазақ қызы шешінбесін деді. Бүгін ақындарымыз ата дәстүрдің, салт сананың, қызымыздың ибалы болғандығын, ұлдарымыздың рухты болғандығын, аналарымыздың ғазиз болғандығын, ақсақалдарымыздың абыз болғандығын тілеп бізге өнегелі өлең айтты. Аузынан, дуалы аузынан жақсы сөздер шыға берсін алдағы уақытта. Құрметті ардақты ағайын, сонау әге алаңда алаң жұрт, атала ағала ордан қонған жұрт деп қазтуған жырау жырдағандай, жайықтың жағасынан, елдің сағасынан келген бауыржан бауырымыздың, Тараздың жігіттерінің жұдырығынан қорқады жарты дүние әлемі деді. Расында да Тараз тек қана өнердің ғана емес, талай-талай олимпиаданың, әлем чемпионатының алтын медалін жарқыратып қазаққа ол жасалған спорттың алтын бесігі. Мінекей бүгін біздің ақындарымыз осы Тараздың қазақ спортының құт берекесі тасыған өлке екендігінде тілі жеткенше айтты ғой деп ойлаймыз. Қажымұқан ақынның сөзімен айтқанда, ойда жоқта топ етіп төрден шыққан Тоқаевтан кейінгі мен екен ғой деді. Қандай жақсы.
бүгінгі елімізде болып атқан жаңалықтарда осының барлығын әдемі юморменен, кестелі тіліменен жеткізе білу, ол ақынның ой тапқырлығы, сөз шешендігі. Сондықтан ақындарымыздың шешендігі кешегі Сүйінбай салған, Жамбыл салған сара жолменен жетіле берсін дегіміз келеді. Ардақты ағайын, мінекей осы аймақтың басшысы, Жамбыл облысының әкімі Асқар Мырзахметов бастаған облыс басшыларына, Жамбыл облысының мәдениет басқармасының басшыларына, осы өнерде өзімізбен қанаттас жүрген Ахметжан бауырын бастаған ақын бауырларымызға, осы қазақ даласының жақсысы мен жайсаңын жиып, өнердің үлкен ұлан асыр мерекесін жасаған Тараз өлкесінің ел жұртына, осыны ұйымдастырған барша азаматтарға қазылар алқасының атынан мыңда бір рахмет айтқымыз келеді. Атақты ағайын, сонымен бірге мінекей осы саналы өмірінің барлығын қазақтың бабадан қалған байтақ өнері, айтыс өнерінің дамуына, айтыс өнерінің өркендеуіне арнап келе жатқан бәріміздің рухани ұстазымыз, айтыстың асқардау әкесі, осы қазақ өнерінің үлкен майталман ақиық қайраткері, өздеріңіз жақсы көретін, ардақ тұтатын, құрмет тұтатын Жүрсін ағамызға да бір мыңда бір рахмет айтқымыз келеді. Тараз өңірі қашанда айтыстың атпесі еді ғой. Кешегі Мұхамеджандар айтысқан, кешегі Әзімбек ағаларымыз бастап жырдың байрағын желбіреткен жер, мінекей сол тұлпардың артында бәйге қосылар жүйрік құлындардың бар екендігін бүгін көрдіңіздер. Алдағы уақытта Тараз өңірінің туын биік ұстайтын жүйрік ақындарыңыз көп болсын. Айтыс құтты болсын, ардақты ағайын. Рахмет, Абылжан бауырымыздың әуелден сипаттауына сөз қосуым қажетті жоқ қойдым, бәрін дұрыс бағасын бердім. Рахмет, Абылжан төраға болса сен дей болсын. Тағы бір епші айтысқа төраға барасың ғой деп жақын арады. Енді айтыстың гүлдерін таратамыз. Қатысқан ақындарға сыйақы тағайындалған, соны тапсыру үшін кім қайда? Дүйсенәлі Бақыбаев қайда? Облыстық мәдениет басқармасының бастығы. Онда келіңіз, сіздің қолыңызды алудағы тәбәрік қой ақындарға. Ахметжан, өзіме үкіметіңіз тапсырып тұрыңыздар, мен айтып тұрайын. Сонымен, Жамбыл менің жаятым, халық менің шын атым атты республикалық ақындар айтысына қатысып, тамаша өнер көрсеткен ақындарға сыйлық Нұрлыбек Құрмановқа біздер әкеп тұрыңдар, беріп тұрыңдар, сіздер тапсырып тұрыңыздар. Нұрлыбек Мейірманов Шымкенттен. Нұрлыбек деген тамаша ана келіп көрсетті. Бүгін додалардан қалмай қатысты жүреді. Ержен Сәрдиев пен Қызылордадан математик мектептің мұғалімі жақсы айтып жасады бүгін. Шапағат әбдірге дәл осындай сыйлық. Шапағат білгенді. Сіздерге бір тапсырып тұрыңдар. Ербол Ершатқа бұл тамаша ақын екен. Осы астыңылген ағайындар қазақтың айтыс өнерін көргенде қазір. Бұлар тіл білет, дәстүр білет, бақыт ол айтылайын. Айтыстардан қалма. Олжас Отарға Астанадан келген салық комитетінің басқарма басшысы, ақындардың ағасы. Құтты болсын. Медеуге, Медеу қайда. Құрында бір жақсы арқалы ақын екен айында, құтты болсын. Батырға қосылдың деген осы. Талғат Мұхиға қатыс қазақстаннан келген. Талғат Мұхиға айында, тамаша жазба ақын, тамаша айтыс ақыны. Бүгінгі осы қанағаттасың Талғат, түрігіңді жақсы өзі болғансың. Бәрі есепте, есеп іштері жоқ. Құтты болсын. Енді үш адамға ынталандым сыйлығы тағайындалған. Бұл біздің
азулы ақынымыз Аспанбек Шыбатаевқа. Дәл осындай ұзырандыру сыйлығы, шабыттандыру сыйлығы Қайнар Алагөзовке Ақтөбенің ақыны. Бұл өзі айсыдан жабалып кетіп байтақ осылып өті. Құтты болсын, сен айсыңды өгісімен шынды деп өрсін. Тамаша қиттәрімдердің ақтыры, танымал адам, дәл осындай ынталандыру сыйлығы бүгін керемедіңдер көрсетті. Бірақ әні басқаларға жол берілді. Осы облыстың ақыны Дархан Әбдіманапқа. Бұл Дарханды осыдан үш жыл бұрын таксидің ішінен тауып алып едік. Бұл әбден шыңдалған деген кәдік. Ең бір ағама қара қарсы баспай қалып қол мүмкіндігі бар тамаша ақыны. Өйт, шықпыны. Енді үшінші орында қайындалған, әрғайсы 300 мұнан. Төрт үшінші орын. Қысқалы бадыр дейсін тірмі. Бауыржан, әлі олында тапсыр. Бұл Асқат. Кел Асқат қайда қылшы бөлікке. 300 мұн. Дәл басында 300 мұндығын тұрамдыру сыйлығы, үшінші орын сыйлығы аяқ астынан келіп, 30 жылдан кейін болды. Баспай кен алып бәді жазылған. Қажымұқан Абзаловқа. Құтты болсын, Айнырым. Сен тамаша шабытта ақынсың. Бауында жүр. Дәл осындай үшінші орынның 300 мұндық сыйлығы бәрімізді әлімен, сәлімен, жүрімен тамсандырған Нұрлан Есенқұловқа. Шымкент. Нұрлан тамаша өнер көрсетті бүгін. Риза бол, құтты болсын Айналайын. Талай топ жарып, алтын домбырадан қыстап, талай бас жүлделерді алып жүрген Мұхтар Ниязовқа да осындай үшінші орынның сыйлығы бұйырды бүгін. Құтты болсын, құтты болсын. Екінші орынның сыйлығы үш адам бар. Әрқайсысы 500 мыңнан. 500 мыңнан. Неге ассистент тапсырып өтейік біреуінің? Бұл сыйлыққа ие болған 500 мыңды сыйлыққа екінші орынның Шығайып Сезімхан. Құлайып құтты болсын айналай. Дәл осындай, дәл осындай екінші орының сыйлығы 500 мың теңгені бұл Айбек Қалиевқа. Айтыстың ақтан көрі. Айбек құтты болсын. Осындай 500 мың теңгелік екінші орынның сыйлығы Оралдан келген Бауыржан Шермединұлына атында Қоразбаев тапсырады. Бауыржан құтты болсын айналай. Осыған қанағат дейсің. Бірінші орынның жүлдесін Аманжол Әлтайып тапсырады. Бұл сыйлық 1 миллион теңге. 1 миллион теңге деген дүниенің ақшасы. Бұл сыйлыққа ие болған, өзіңіз біліп отырған шығарсыздар, жаңа айтыстың соған көтеріп кеткен тамаша айтыскер ағын қарағандылық Дидар Қамиев 1 миллион теңге теңге.
айтысты ұйымдастырып, қыруар қаржы бөліп, ықылас бөліп, халық өнерін қолдап жатқан Асқар Исабекұлы Мырзахметке мың да бір алғысымызды айтамыз. Осы жерде көмекшілері баршылар айта барыңыздар. Енді қауырт жұмыстан келе алмады, әйтпесе бір төбе бір үстемін деп еді. Мың да бір рахмет, осы бағытынан таймаса халықтың алғысына бөлене берсе, қызметті жемісті мерейін үстем бола береді. Қоя түшіған, өзіне өмірін. Бірақ азығын келмегімен оның бірінші орынбасары Бекболат Орынбек Мырза осында басшылдың тапсырмасын орындаған жандарымыз. Батаңыз қабыл болды, айтыс жоғары деңгейін өтті деп тұрмыз. Ал қадірменді жерлестер, ағайын, туыс, бауырлар, жаңа айтып кеткендей, енді облыс әкім жұмыс сапарына байланысты бүгін Байзақ ауданында сағат сайын хабарласып, дұғай-дұғай сәлем айтып жатыр. Осы ұйымдастыру алқаға бүгін өзіміздің мынау жүрген келіп отырған азаматтарға, сіздерге тек қана үлкен алғысымызды білдіреміз. Ата бабамыздан қалған мұра дәстүрі бойынша өзіміздің ақындар айтысы жамбыл жерінде шыққанын үзілмейді. Бұл дәстүрге айналған жұмыс сол себептен бәріңізге үлкен рахмет. Біз енді марапаттауға дайынбыз. Басшылды кімге болғанын шамалап отырсыздар ма? Кімді ойлайсыздар? Ол жамбылдың өз жүрегі тамаша талантты ақын Қанат Мырзахан. Күлсем, бірді алып қаласындар ма? Бірді алып қалайын құрсында бермейсіндер ма? Жаңа құлында әксе, осы айдың алдында болам. Құлбарың жүрек болсын, Қанат. Құл жара бар, біртес. Біз жерлестерімді қаншама қуанышқа бөледім, бағым жаңа берсін әлде. Бірақ тамызып сөздің сөлін мақалмайын, тағы бір сөйлегенде қақалмайын, жамбылдық ағайынға рахмет қалайша туған жерден баталмайын, мерейімді өсірдің бүгін міне, астыма ат мінгіздің шапандайын, есепке мініп жүріп бірақ күнде мәшине мінген жамбыл атамдайын. Сонымен қайсаяқ қалды, баршаңызға мұнда бір рахмет. Осы тойдың қасиеті аяқтарыңызға, үйлеріңізге ере барсын. Бастарыңыз заман, балаларыңыз бүтін уайым қайғы жоқ. Тыныштық дәурен жүре беріңіздер. Жалып қанша күн жақсын. Thank you.